Қайырлы күн достар, есім Құрман Қарақтан, бұл сағаттан да қанал. Бүгін сіздермен біз кезекті бір сұхбатымыз өткізейін деп отырмыз. Ол сұхбатымыз өткен жылы мемлекеттен ақша бөлінген болатын 505 мың теңге. Және де оны біздің мен көз алдымда өзім таныстарым ішінен 20-ға жуық адам ұтып түскен болды. Яғни мемлекетке қайтарымсыз грант деп аталады. 505 мың теңге біреу енді үлкен кәсібін бастамаса да кішігірім қызметінің алғашқы саудасының саудаға арналған алғашқы тауарларын Жандос деген дос болмаса өзіңіз жаңағы пластик цехына жетіспейтін станоктарын сатып алды, мектеп пуфик мебелін ашып жатыр сол жігіттер сол ақшада. Одан кейін төрт кәсібін бастаған қыздарды танимын. Яғни үкімет 505 мың теңге қайтарымсыз ақша төлейді. Оған қойылатын талаптар ең оңай талаптар болды. Бір айға оқисыз, оқығаныңыз үшін стипендия береді. Одан кейін кем 6 ай жұмысқа жұмыс істемеген болуыңыз керек. Түсінігім бойынша есімде қалады. Соңғы ай. Соңғы ай ма? Соңғы ай. Пенсионный отчисление болмау керек. Соңғы бір ай пенсионный отчисление болу керек пе? Болмау керек. Болмау керек. Одан кейінгі қойылатын талап ИПА ашу керек болды. Өзіңіздің счетыңыз тіркейсіз, одан кейін сабақтан қалмай кеп қатысуыңыз керек, одан кейін бизнес план жазасыз, содан кейін планыңызды қорғағаннан кейін сол ақшаны ұтып аласыз. Енді 30 адам қатысса, соның кемі 20-ақ ұтып алады, мен қателеспесе. Енді биыл үкімет бізге қанша ақша бөліп отыр екен, және де оның қандай қиыншылықтары бар, және де көбінесе біз өзіміз қазақ білеміз мал шаруашылығы, егін шаруашылығы. Одан болса қазір жаңа заманауи кәсіпкерлер дамып отыр, бізде өндіріс, қызмет, сауда. Негізі кәсіп үш түрге бөлінеді дейді. Біреу өндіріс болса, екіншісі қызмет, үшінші сауда. Енді ал кәсіптің екінші тармағы бар, ол біздің ауыл шаруашылығы, егін шаруашылығы, мал шаруашылығы, қой шаруашылығы, сиыр, ешкі шаруашылығына дейін бұның бәрі белгілі бір кәсіптердің бір түрі болып келеді. Бірақ ол ауыл бизнесі болып жатады, сондықтан кәсіп екіге бөлінеді. Енді үкімет қай тарапта қанша ақшамен көмектесіп жатыр, және де қандай жағдайда ақша аламыз, және де үйімізді залогқа қойған кезде ол үй қандай мөлшерде болу керек? Мысалы көбінесе ауылдағы үйлер залогқа қойылмай жатыр, және үкімет тарапынан қанша проценттік не аламыз? Мысалы кредитке қанша процентті төлейміз, одан кейін каникул қанша уақытта болады, және де оған ақшаны алуға таныс керек па? Осындай сұрақтарға жауап берсеңіз. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз өзін тоқтатып кетсе, Атамекен кәсіпкерлік палатасының кемі 2-3 жыл осы жүрген жұмыс істеп жүрген спикері, және де өзі батыс қазақстандық болғанмен қазір Алматы, Астана үлкен біздің мегаполистерде спикер болып жүрген бауырымыз келіп отыр. Өзіңіз тоқтатып кетсеңіз. Қайырлы күн, есімім Қуанышбек Ерниязбот, Алматы қаласы бойынша бастау және жас кәсіпкер жобаларының жетекшісімін. Жалпы осы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасында 4-ші жыл болды жұмыс жасап жатырғаныма. Осы 2017 жылы еңбек мемлекеттік бағдарламасы бойынша осы бастау жобасы іске қосылған болатын. 80 ауданда. 2018 жылы осы 160 ауданды қамтыған болатынбыз. 2019 жылы барлық республикалық қалаларда болсын, моноқалалар болсын, әлде аудандар деңгейі болсын, барлығын қамтыған болатынбыз бастау жобасында. Бастау жобасы негізі мемлекеттік бағдарлама еңбек жаппай кәсіпкерлікті дамыту деген бағдарламасы бойынша іске асып жатыр. Екінші бағыты бойынша. Бірінші бағыты ол деген адамдарды белгілі бір специализацияға оқыту. Мысалы, екінші бағыт ол кәсіпкерлік негіздеріне оқыту. Ол біздің бастау жобасы. Бірінші бағыт ол деген жеке орталықтар, білім беру орталықтарында кәсіпкерлік негізгі орталықтар іске асып жатыр. Ал екінші бағытты біз Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасы өзіміз атқарып жатырмыз. Бізде жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы бойынша осы арнайы бір департамент құрылған болатын, өзі солай аталады, және микроқаржыландыру департаменті бар бізде, жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы департамент бар. Сол департамент жалпы осы 2016 жылы пилоттық режимде біз Жаңаөзен қаласы және Темір ауданы Ақтөбе облысында пилоттық режимде мемлекеттік бағдарламаны жасап, сосын мемлекетке ұсынып, Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасы жалпы мемлекеттік бағдарлама айналатын болатын. Мен жалпы өзім осы бастау жобасы бойынша 2 жыл бойы бизнес тренер болып жұмыс жасадым осы жоба бойынша. Сосын орталық аппаратта жұмыс жасадым. Енді екінші жыл болды осы Алматы қаласы бойынша, жалпы осы үлкен мегаполис іске қосылып отырғаннан кейін жалпы осы жобаны басқарып, осы жақта бизнес тренерлермен жұмыс жасап отырып деген. Сұрағымыз, келесі сұрағымыз. Өзіңіз айтсыз, екі тарапқа бөлінді. Біреуі мамандандыру, екіншісі кәсіпкерлікке шығару. Мамандандыру дегеніміз ол, мысалы белгілі бір әйел кісі үйде отырған. Тігуді білмейді, бірақ жанында тігін курсы бар. Соған қаржыландырып оқытасыздар. Тағы да белгілі бір кісі бар, ол массаж жасағысы келеді, бірақ ол білмейді. Оны массаж курсына жіберіп төлеп бересіздер ме? Ол жалпы бірінші бағыт ол жұмыспен қамту орталықтары іске асып жатыр. Олар әр өңірде, әр ауданда өзінің жұмыспен қамту орталықтарына бар. Әр жұмыссыз адам, жалпы ауылдық жерде болсын, қалалық деңгейде болсын, жұмыспен қамту орталығына келіп, негізі осы белгілі бір курстар өтсе болады.
Ол курстар бір айдан 6 айға дейін жалғасады. Ол, мысалы, мамандыққа байланысты. Мысалы, егер де ол, мысалы, аспасшы болам десе, мысалы, әлі массажист болам десе, мысалы, ол, мысалы, үш ай болуы мүмкін. Мысалы, егер де ол бухгалтер болам десе, ең аз оқитын бухгалтер мамандығына ол бір ай оқиды. Қалғандары бір айдан бастап 6 айға дейін жалғасады. Негізі олар мемлекет жағынан стипендия төленеді оқытуға. Сол жаңағы белгілі бір оқу орталығына барып, несе әлде колледждар бар, ана жылдан бастап, осы 2019 жылдан бастап, кәсіп орындарда ашылған болатын оқыту орталығында. Мысалы, учет кезет деген белгілі бір компания бар, енді негізі Алматы қаласында енді бәрі біледі, атақты компания, олар оқу орталығы ашылған болатын, олар бухгалтерлер дайындайды. Мысалы, яғни олар, мысалы, кәсіп орындар мемлекетке қалайтады, сіз біздер өздеріміз оқытамыз, сосын оларды жұмысқа өзіміз орналастырамыз дейді, кәсіп орындар. Кәсіпорындар. Мемлекет оған субсидия төлейді ол кәсіпорынға. Содан кейін қатысушыларға стипендия төленеді. 16759 теңге. Мына оқып отырған кезде мемлекет стипендия төлейді. Содан кейін кәсіпорын міндетті түрде 60% адамды жұмысқа орналастыру керек. Себебі олар енді жаңағы кәсіпорын кезінде. Иә, келісім шарт бойынша себебі олар субсидия төленеді ғой мемлекет арқылы. Сол себептен әр адам басына, иә. Ал жалпы негізі мына колледж төңірегінде және тағы да басқа орталықтар бар, сол жерде оқытатын тағы да орындар бар. Ал біздің бағыт ол біздер негізі кәсіпкерлік негіздеріне оқыту. Мысалы, егер де әр адам белгілі өзінің бір хоббиі болса, әлде мысалы өзінің бір бизнес идеясы болса, немесе мүлдемде болмаса, біздің нақты ең басты бағдарлама неге жаппай кәсіпкерлікті дамыту деп аталады біздің бағдарлама. Ол жалпы біздің айтады ғой, енді орысша айтқан кезде целевая аудитория дейді ғой, ол бізде жұмыссыз азаматтар ең біріншіден. Мына сіз жаңа айтып кеттіңіз ғой, соңғы айда өзінің жаңағыдай мына пенсион отчисление болмау керек, яғни ол иә, бір айда соңғы осы мысалы жұмыстан шығып кетті ма, мысалы мен мысалы жұмыс шаршап жүрдім бір кәсіпорында, мысалы белгілі, мен жұмыссыз қалып қойдым, енді не істеймін? Мемлекетке барып жаңағы жұмыспен қамту орталығына барам, маман бойынша оқи аламын, немесе кәсіпкерлік негіздерін арқылы өзім кәсібімді аша аламын. Екі бағытта жаңағыдай, әлде сен маман боласың, әлде өзің кәсіпкер боласың деген сияқты. Енді бізде біздің жаппай кәсіпкерлікті даму бағдарламасы бойынша мемлекеттік осы екі, көбінесе негізі бес бағыт бар ғой бағдарлама бойынша. Негізі көрермендер былай тағы да таныса алады мемлекеттік еңбек бағдарламасы деп енгізсе. Негізі бізде енді атамекен біздер оператор жаңағыдай енді нефинансовый поддержка дейді. Мысалы ең басты мақсат біздер кәсіпкерлер палатасы бизнес тренер Қазақстан бойынша нақты бізде квалтревание бар. Жаңағыдай біздер адамдарды таңдаймыз, оларды үйретеміз. Енді көбінесе олар енді кәсіпкерлер бұрынғы кәсіп, мен мысалы өзім атамекен кәсіпкерлер палатасына келгеннің алдында өзім мемлекеттік қызметте жұмыс жасадым, банк саласында жұмыс жасадым, өзім кәсіппен де айналыстым. Сосын ТОТ деген бар, бір жұманың ішінде бізде осы адамдар келген адамдарды тестілейміз, жаңағы интервьюрін жасаймыз, осы бір жұманың ішінде адамдарды талдап, сараптап, тексеріп, олардың кәсіби білімдерін тексеріп, содан кейін оларды жұмысқа аламыз. Содан кейін осы көктем айынан бастап, бізде негізі көбінесе осы наурыз айынан бастап жоба іске асады Қазақстан бойынша, барлық тренерларды Қазақстан бойынша таратамыз. Яғни бизнес тренер... Спикер дегенде олар енді проектный спикер тире проектный менеджер деп атауға болады біздің бизнес тренерларды. Себебі біздер енді тек қана информация бермей, ал жалпы мына адамдарды сүймелейміз де. Ең басты мына жаңағыдай көбінесе мына инфотренерлардың айырмашылығы біздің бастау бизнес жобасының тренерлары, себебі адамдарды кәсіпкерлік негізде оқытып, олармен тығыз жұмыс жасайды. Енді қасында бір ай бойы ауылда тұрады. Біздің бизнес тренерлер осы Қазақстан бойынша таратады. Мысалы олар наурыз айынан бастап бүкіл аудандарға, қалаларға тарайды, содан кейін желтоқсанның айында қайтып келеді. Олар бір жыл бойы сол мына өңірде өздері сол жерде тұрып кәсіпкерлік негіздерін үйретеді. Негізі бізде енді жоба бойынша бизнес тренер жұмыс жасайды, және де сосын координатор проекті дейді. Ол мына жаңағыдай көмекші ретінде мына бизнес тренерға жаңағыдай оқу қамтайды, әртүрлі көмектеседі жалпы мына жаңағыдай бизнес тренерға. Енді 2019 жылы тек қана бір жыл бойы мына психологтар жұмыс жасаған болатын. Союз психологов Қазақстан деген бар, олар ана жылы жұмыс жасаған болатын. Енді биыл өкінішке орай олар жоқ. Негізі олар психологтардың мамандары жұмыс жасаған болатын. Мысалы біздер кәсіпкерлік негіздеріне тек қана үйретпейміз, ал жалпы мына психологтар жаңағыдай бизнес тренермен қоса жұмыс істеген болатын ана жылы. Биыл енді психологтар жоқ, биыл енді кішкене формат өзгертіп жатыр. Биылдан бастап оқу барысы бізде офлайн және де онлайн болатын болды. Онлайн түрде, екі түрде болады. Биыл жаңағы өткен жылы 505 мың болса, биылғы
қаржы 1 миллионға жетті дейсіз бе? 1 миллион грант тегін қайтарымсыз, 1 миллион грант беріледі. Жоқ, жалпы былай айтып кететін болсақ, оқу барысын айтып кетейік, иә, біріншіден. Ең бастысы ол адам оқыған келгенде не алады, қандай көмек мысалы. Бізде 12 модуль бар, 12 модуль бойынша. 12 модуль, 12 блок деп айтуға болады. Мысалы, бірінші блок психология, екінші блок мысалы маркетинг, үшінші блок мысалы салық негіздері деген сияқты. Ол блокқа бөлінеді де, мысалы, біздер енді тек қана бизнес-тренер оны 8 қырлы бір сырлы емес қой енді жаңағыдай. Енді барлығын міндетті түрде білу міндетті емес, енді әр адам мысалы енді өзінің өмірлік тәжірибесі бар, білімі бар деген сияқты. Иә, өзінің бағытын біледі, арнайы содан кейін әрине ол енді өзінің білімін құштарлайды арқашанда. Екіншіден ол белгілі мына құзырлы органдарды шақырамыз мысалы. Себебі олармен құзырлы органдармен мемлекеттік тығыз жұмыс жасаймыз, мысалы салық департаментінің адамдары шақырады, СЭС, жер, мысалы прокуратура болсын, барлық мысалы мына біздер енді атамекен ұлттық кәсіпкерлер қоғамдық ұйым болғаннан кейін олармен тығыз жұмыс жасағаннан кейін оларды шақыртамыз сабақ кезінде. Мысалы мына біздің целевой аудитория ол мына жұмыссыз адамдар, олар жаңағыдай, сосын өз өзін қамтыған адамдар және де мына кәсіпкерлер, жаңадан жеке кәсіпкер ретінде 3 жыл тіркелу керек та құзырлы органда. Ол мына жаңа бастауыш кәсіпкер деп атауға болады. Ең бастысы олар келеді бізге, сол сағат 9-дан 1-ге дейін лекция форматында болады, түсқайта жаңағыдай консультация ретінде болады. Арнайы осы курстарын бітірген кезде мына бизнес тренер мен қатысушы олар бірігіп отырып бизнес план құрады. Бизнес план құрайды, бизнес план құрағаннан кейін осы мына соңында өзінің жаңағыдай қорғайды жобасын. Таңдаған саласы бойынша иә, таңдаған сала бизнес жоспарын қорғайды, қорғағаннан кейін ары қарай ол көптеген мемлекеттен жаңағыдай қалай айтсам болады, бір бөлген қаржыларға қаражат болсын, немесе түрлі жаңағыдай бір қызмет иелене алады деп айтуға болады. Біріншіден ол ақша мәселесіне келетін болсақ, ол мысалы несие немесе грант. Оқып біткеннен кейін, оқып біткен, иә, сертификатты алғаннан кейін ол мына сертификатпен мысалы құзырлы органдарға келіп, мысалы әлде қаржы институттарына келіп несие алады, жеңілдетілген. Енді несие 6 мына еңбек бағдарламасы бойынша осы Қазагро еншілес компаниялары бар, ол ауыл шаруашылығы қаржылай қолдау қоры бар, және де мына аграрлық несие корпорациялары бар. Ол бірақ аграрлық несие корпорациясы тікелей қаржыландырмайды біздің қатысушыларды. Олар мына микроқаржы ұйымдарды қаржыландырады, 2% береді, ал микроқаржы ұйымдары олар ары қарай біздің қатысушыларға 6% несие береді жаңа. Қандай банктер береді ақшаны? Жалпы мына банк, мемлекеттік банктарға келетін болсақ, мына банктарды мысалы ауыл шаруашылық қаржылай қолдау қоры, аграрлық несие корпорациясы ол көбінесе ауылдық жерде адамдарды қаржыландырады. Қалаға келетін болсақ, мысалы Астана, Алматы, Шымкент немесе басқа қалалар болса, 6% мына даму қорына барса болады. Даму қорына барған кезде мысалы көптеген банктар қатысады. Ол барлық банктар деп қатысуға болады деп айтуға болады. Себебі мына банкта шағын және орта бизнес бөлімі бар, сол жерде еңбек бағдарламасы бойынша мен несие алғым келеді десе, олар мына 8000 МРП дейді, ол жаңағыдай қазіргі кезде енді қазір МРП 2651 теңге ғой мысалы, 8000 20 миллионнан аса несие алады, 6% несие ала алады. Иә, жалпы енді келетін болсақ, ең біріншіден енді айтып кетуге болады, ол қала болса мысалы, банк екінші деңгейлі банк болса, біріншіден ол қиын жағы бар, жеңіл жағы бар. Неге? Себебі мысалы қалалық жерде мысалы сіз деген залог деген мәселе бар ғой мысалы енді. Иә, үйіңізді, жеріңізді мысалы қалада мысалы көлік қоюға болады. Бірақ ол мысалы қалада банк партнер болғаннан кейін олар банкта даму бар. Даму деген бастауыш кәсіптерге 80% өзінің жаңағыдай кепілдігін бере алады. Иә, олар кепілдігі, яғни мысалы мен кәсіпкер ретінде 3 миллион салып, депозитті 3 миллион сала аламын, мысалы 15 миллион ала аламын. Ол кепіл деген менің депозитім болады 3 миллион теңге. Яғни үкімет бізге кепіл береді. Иә, ол даму қоры береді. Үкімет даму қорын ретінде. Енді немесе мысалы банкқа келетін болсақ, мысалы үйімді қоя аламын мысалы. Үй банк енді әртүрлі банктардың шкалалары әртүрлі мысалы кепілге. Иә, ол оценкаға байланысты. Сол оценка мысалы мүлікті жаңағыдай оценка жасайды. Оценка жасағаннан кейін ол мысалы әр банкта 80%-ға дейін мысалы береді. Енді мына сумма айтып кететін болсақ, ол мына 28000 МРП, ол жаңағыдай ол 20 миллионнан аса қаражат. Енді каникул мәселеге келетін болсақ, ол жаңағы банк менеджерімен шешесіз. Мысалы қанша болады ол, мысалы 6 ай бола ма, 3 ай бола ма? Ол енді өзіңіз келісесіз банк менеджерімен, мысалы олардың, себебі мына банктің өзінің саясаты бар, мысалы 3 ай каникул береміз дейді, 6 ай каникул береміз дейді. Енді ол қалада мысалы,
Ал ауылық жерге келетін болсақ, жаңа қалада айтып кеттім ғой, депозит өзі кепіл бола алады негізі. Мысалы, мен 1 000 000 теңге депозитқа салып, өзіңіз. Иә, өзім мысалы, иә. Оны мысалы депозит беріп 1 000 000 теңге салып, ол 80% мына кепіл береді ғой мысалы даму. Сол себепті мысалы Сбербанкта менде қатысушыларым солай қаражат алған болатын. Мысалы, олар 3 миллион салды да, мысалы 12 миллион. Қосымша залог емес, депозит залог болып саналады. Депозит залог қояды. Залог деген ол мына даму береді, кепілді береді. Мысалы, мен деген мысалға келтірейік. Мен мысалы пәтерімді, мысалы 2 бөлмелі пәтерім бар мысалы, иә. Мен мысалы қалада мысалы 10 миллионға бағаласа, мен банкқа келсем, банк маған мысалы 8 миллионға дейін қаражат береді теңге. Жаңағыдай каникулы дейді, ол өзім жаңағыдай банк менеджермен шеше аламын. Мысалы, ол банк өзіне өзім. Иә, мысалы, или 3 ай сайын төлеймін ба, 1 ай сайын төлеймін ба. Енді ол жаңа санайды, жаңа кредитный калькулятор дейді. Ол санайды, маған тиімді болса, мен айтам, иә, жақсы, мен келісемін деп. Бұл жерде үйді залог қоямын. Иә, мысалы, немесе мысалы мен 10 миллион алғым келсе, мысалы мен 2 миллион депозит сала аламын, мысалы. Депозитқа саламын да, ол тағы да дамудан күтем. Мысалы, банк мысалы одобрение берсе кредитқа мысалы. Мен деген дамудан шумадай күтесің, бұл неден кепіл бере алады даму, ол деген жаңадай кепіл беріп, мен жаңадай 10 миллион теңге ала аламын. Ол кепіл беру мүмкін, ол даму. Иә, ал ауылдық деңгейде кепіл жоқ. Себебі ол даму сияқты бұрында құзырлы орган болған, қаржы институты, Қазагро гарант деген болды, бірақ қазір олар жоқ. Ауылда міндетті түрде жаңадай мүлік кепіл болу тиісті. Енді ауылда... Енді әртүрлі, ол мысалы қазір келетін болсақ, енді әртүрлі кәсіп түріне байланысты ол. Ауылдық деңгейде енді әртүрлі мына несие өнімдері бар, кредитный продукт дейді ғой мысалы. Ол көбінесе адамдар көбінесе ауыл шаруашылық қаржылай қолдау қорынан несие алады. Анда белгілі бағдарлама бар. Мысалы, егер де мал шаруашылығымен айналысамыз десеңіз, мысалы, ол мысалы там сыбаға деген бағдарлама бар. Ол ірі қара малдар шетелден алып келу мысалы, 70 миллионға дейін береді қаражат. Онда мысалы 80% мына алып келген малдар жоқ, ол біріншіден қаржыландырады 70 миллионға теңгейін. Ол бірақ шаруа қожалығы ретінде тіркелу керексіз. Мысалы, жеріңіз болу керек міндетті. Белгілі бір шарттар бар. Ол мына белгілі бір гектар жерің болу керек. Шаруашылық. Иә, жоқ, иә, ол мысалы, ол сыбаға бағдарламасы. Ал мысалы, бастауыш кәсіпкерге көбінесе олар енді әртүрлі бағдарламалар көп. Мысалы, береке бағдарламасы бар, ол мысалы, мал бордақылау бағдарламасы, ол 4 миллион теңгеден береді. Ол мысалы, мына несие бағдарламалары әр жыл сайын өзгереді. Мысалы, ырыс деген бағдарлама бар, ол сүтті малдарды дамыту мысалы 6 миллион. Негізі көбінесе қаржыландыру несие өнімдері негізі 84 айға дейін беріледі. Ол 84 айға дейін, мысалы, төлем жаңа каникул деген 2 жылға дейін жалғасады. 2 жыл төлемейсіз. 2 жылдан төлемегеннен кейін жаңағыдай ол енді кәсіп түріне байланысты. Иә, ол енді кәсіп ол мына несие өніміне байланысты, сосын мына кәсіп түріне байланысты. Мысалы, егер де мысалға келтірейін, егер де ауыл шаруашылығы емес кәсіп болса, мысалы да, бағдарлама бойынша ол несие 5 жылға дейін береді. Кәсіпкер деп аталады несие өнімі. Ол 5 жылға дейін береді несие. Каникулы 6 ай. Сосын төлеген кезде 3 айда бір рет төлейсіз. Ол негізі енді қалада мысалы енді қала келетін болсақ ол 12 миллион теңге дейін, мысалы ауылдық жерде 6 миллион теңге дейін. Яғни кәсіпкер бағдарламасын алса 12 миллион теңге ақша аласыз. Ол қалада мысалы, ауылдық жерде болса, аудандар болса 6 миллион теңге дейін мысалы. Ол мына Қазагро KZ деген сайт бар, ауыл шаруашылық қаржылай қолдау қоры бар, соның жаңағыдай сайтына кіріп қарау керек. Себебі ол жыл сайын өзгереді. Несие өнімдері мысалы мына жаңа IMRP деп кеттік қой, айлық есеп көрсеткіші, ол жыл сайын өзгергеннен кейін жаңағыдай әртүрлі несие өнімдері өзгереді. Оны мына Қазагро KZ сайтына кіріп, ауыл шаруашылық қаржылай қолдау қорына сайтына кіріп қарау керек та. Иә, соны қарап мысалы сіз деген өзіңіз несие өнімін таңдап, ол кәсіп түріне байланысты. Ол сіз мысалы мына қаржы институтына келесіз, сіз айтасыз, мен мысалы немен, мен қаздар өсіргім келеді мысалы. Олар сізге айтады, мысалы қаз өсіргің келе ме, сізге 6,5 жыл 78 айға дейін несие беріледі. Мысалы, 2 жыл каникул, 6 айда бір рет, или 3 айда бір рет бір төлейсіз деп мысалы. Не көбінесе 3 айда бір рет төленеді негізі. Негізі ол мына несие өнімі емес. Ол атамекен жаңағыдай сертификатына, бастау жобасының сертификатын аласыз. Бизнес жоспарыңыз сізге бизнес тренер жасап береді жаңағыдай. Сосын өзіңіз мына оценка компаниялар бар, белгілі олардың жаңағыдай аккредитатталған жаңағыдай. Сонымен жаңағыдай сіз оценка жасап, мысалы олда 70%, 70%-ға дейін, 50%-дан бастап 70%-ға дейін береді. Мысалы,
ауыл деңгей болған мен, ол белгілі өзінің жаңдай индикаторлар бар. Әр ауылдың жаңдай жеріне байланысты. Мысалы, әрине ол қалаға... Жоқ, ол өзінің, оны қаржы институттардың өзінің бір индикаторлары бар. Қандай ауыл, мысалы. Олардың, мысалы сельский округтарға байланысты, мысалы. Олардың өзінің индикаторлары бар. Мысалы, осынша нарықта, мысалы, бағасымен қазіргі өздерінің индикаторларына сәйкестерінде. Себебі, мысалы, егер де, айтып кететін болсақ, мысалы, сіз үйіңізді, мысалы, ауылда миллион теңге, мысалы, өтсе, мысалы, қаржы институттары, мысалы, 5 миллионға бағалауы мүмкін. Себебі енді ол әртүрлі, мысалы, әр индикаторлар бар да, әр қаржы... Қаржы институттар, себебі олар қарайды, нарыққа қарайды, мысалы. Себебі көбі, мысалы, мен өзім бизнес-тренер болып жұмыс жасап жүрген кезде, мысалы, әр үйдің жаңағыдай ең біріншіден оценочный компания неге қарайды олар? Ең біріншісі ол үйдің жағдайы байланысты, жаңағыдай, иә, там жаңа фотографиялар, жаңағы неден құралған үй, мысалы, жаңағыдай ремонт бар ма, ішінде жоқ па деген сияқты. Сосын строениеларға байланысты. Мысалы, бірақ қана үйіміз қора, монша, гараж тағы болса, ол да көбінесе бағалайды. Ол себебі белгілі бір индикаторлар бар да өзінің. Сондай нелер. Мынандай да сосын ақша алған кезде залог қойдың, ақша алдың, ақшаны қолға беремін бе? Сен мысалы енді төлеп отырам ба? Мысалы осындай жағдайда сенің ақшаны қолға бермейді, не алғың келеді, соған олар есептеп отырып, мысалы бардым да мен 20 мал алдым, счетта кетіріп, оған жаңа үкімет төлеп береді. Яғни мен қолыма наличка ақшаны ұстамын. Жоқ, ол былай ғой мәселе деген. Негізі белгілі бір несиеге келетін болсақ, белгілі бір талаптар бар. Ол қандай талаптар мысалы? Ең біріншіден, несие алған кезде сіз келісімшартқа отырасыз ғой қаржы ұйымымен. Мысалы, сіз оқу аяқтадыңыз. Оқу аяқтаған кезде сізге тренер бар құжаттарды түсіндіріп береді. Мысалы, құжаттар негізі 2 күн ішінде жинап тастауға болады барлық құжаттарды. Оценка, бүкіл. Көбінесе мына 15 тізім бойынша, мысалы, 15 құжат болса, оның 8-ін мына электронды цифровой бұт істейді ғой, EGOV.kz арқылы барлығы алынады. Қалған жетеуі ол мына жаңағыдай ең жеңіл жинау мысалы. Онда ешқандай қиыны жоқ деп айтайын дегенім ғой. Біріншіден бастап, олар барлығын құжаттар жинайды. Биылдан бастап әбден жаңағыдай жеңіл деп айтуға болады. Мысалы, әр қаржы институтынан, ауыл шаруашылық қаржылық қолдау қорынан келетін болсақ, әр аудан бойынша менеджерлері бар. Сол менеджерге келеді. Мысалы, сол тізімді береді. Бизнес-тренер түсіндіреді, қандай құжаттар қалай жинайтынын. Сосын оценка жасайды да, тапсырады. Тапсырғаннан кейін скоринг деген бар система. Биылдан бастап мына Қазагро еншілес компаниялары, осы ауыл шаруашылық қаржылық қолдау қоры болсын, аграрлық несие корпорациясы болсын, қазір онлайн режимде тапсыратын болады. Қазір мысалы, осы биылдан бастап, 2020 жылдан бастап, скоринг системасы бұрында мысалы кредитный комитет деген болады қаржы институттарына. Сол шешсе, қазір мына банкта сияқты, жаңағы робот шешетін болады. Скоринг ол мысалы алады да тапсы. Иә, сіз мысалы кредитный историяңыз мысалы 90 күннен жаңағыдай нарушениелер болмау керек, жаңағы несие төлеген кезде. Кредитный историяны тексерді. Просрочка 90 күннен аспау керек. Мемлекеттік бағдарламаға қатысу үшін, жаңағы жалпы несие алу үшін 90 күннен аспау керек. Себебі мысалы қарайсыз, 90 күннен асты ма, сіз ала алмайсыз себебі уже. Отказ неге? Себебі сіз деген енді мемлекеттік ақша болғаннан кейін ол белгілі талаптар бар. 90 күннен аспау керек просрочка. Содан кейін мысалы сіз құжаттарды тапсырғаннан кейін сіз енді несие комитеті бұрында қарап жатты, қазір енді биылдан бастап скоринг қарайды. 2 жұманың ішінде, 3 жұманың ішінде сізге одобрение келеді. Одобрение келіп, сіз барып цонға барып залог обременение жасайсыз, құжаттарыңызды тапсырасыз. Ақшаңызды сізге мына ИП шотына аударады. Ақшаны аударады, сіздің ИП счетын аударады банкқа. Содан кейін аударғаннан кейін сіз 90 күннің ішінде сіз отчет беру керексіз. Квитанция, мысалы, ол енді кәсіп түріне байланысты. Егер де мысалы мен ауылдық жерде мысалы КАМАЗ сатып алсам, мысалы, КАМАЗ сатып алып өзінің жаңағыдай частное лицо ретінде алып алсам, онда мен барып письменный форма сделки дейді бар, мысалы мен техпаспорт бар, соны келіп тапсырам 90 күн ішінде. Мониторинг бар, әр қаржы институтында мониторинг бар. Шынымен де мен осы 6 миллион қаражатты жараттым ба деген сияқты, ол тойға жаратып саған жоқпын ба деген сияқты, ол тексеріс бар. Себебі мысалы ол кәсіп түріне негізі. Егер де мал болса, мысалы мал шаруашылығы болса, сіз енді ол андай обязательно өзінің бір талаптары бар, ол паспорт алып келу керексіз. Мысалы, мысалы мен егер де мен бизнес жоспарымда мысалы 10 ірі қара бас алдым десе, мысалы жасы қанша, 12 айдан бастап мысалы там
жаңағыдай 48 айға дейін болу керек, сол техпаспорт алып, малдың паспортын алып келем, ИСЖ выписка алып келем мысалы. Сондай бір белгілі шарттар бар. Негізі, мына ауыл шаруашылық адамдар айналысатындарға өте қолайлы. Мысалы, банкпен салыстырсақ. Мысалы, қалада кішкене, енді банк болғаннан кейін, енді олар кішкене қаталдау. Қаталдау, себебі енді кішкене сроктары да кішкене үлкендеу. Себебі ол екінші деңгейлік банк болғаннан кейін, олар жаңағыдай енді кішкене қаталдау қарайды. Ал мына ауылдық жерде кішкене жеңілдетілген жаңағыдай шарттар. Сіз мысалы аласыз, 90 күннің ішінде келіп отчет тапсырасыз. Мысалы, мен 10 бас ірі қара бизнес жоспарым жаздым. Сосын, кәсіп ең бастысы осы айтып кетейін жайт, ол мына мал басына алған кезде, мысалы, сіз деген мына карма дейді ғой, орысша айтқан кезде, мысалы, мал жемшөпке бөлінеді қаражат. 20% болсын, 15% болсын, сіз жемшөбіне мысалы жараттым деген сияқты, сіз белгір расписка алып келесіз, мысалы, көршім осындай шаруа қожалығын алдым деген сияқты. Ал ақшаға толығын отчет тапсырасыз. Иә. Мынандай жағдайларда болса, мысалы, ақша алдым 8 миллион теңге. 6 миллион. 6 миллион. Егер де енді ол сіз мысалы басқа мысалы тойға үйге жұмсап жасаңыз, ол мына бізде отдел мониторингі бар. Олар келеді, негізі біріншіден құжаттарды қарайды. Егер де керек болса, барып выездной жасайды да, шығып олар қарайды. Мысалы, әр өңірге байланысты, әр қаржы институттары енді әртүрлі өзінің саясаттары бар. Олар выездной жасайды, келеді, қораға келеді, барады, малың орында ма, я орында емес па деген сияқты. Егер де сіз ақшаны жаңағыдай мақсатсыз жұмсатсаңыз, ол 25% штраф бар біріншіден. Сосын сіз мемлекетке ақшаны қайтарасыз. Қайтарамасыз? Енді сот бойынша шешім болады. Себебі сіз келісімшартқа отырасыз. Енді ол, әрине, ол зарок алған кезде, ол деген енді мемлекет тартылмайды ол сразу. Оны жаңағыдай уақыт берген кезде біріншіден сізге уведомление береді. Енді отдел мониторинге деген болады, қаржы институтта жаңағыдай, даже егер де мысалы сіз отчет тапсырып, мысалы болады ғой, мысалы несие алдым, кәсіп жүрмей қалады мысалы, иә? Банкрот болып қалады, или мысалы тағы да бір нәрсе, мысалы әлде енді жағдайлар көп қой мысалы. Егер де сіз төлей алмасаңыз, сіз міндетті түрде қаржы институтына келу керек. Менде осындай шаруам болып жатыр. Проблема. Иә, заявление жазып, жаңа отсрочка, прошу отсрочить деп не сияқты. Жоқ, каникул емес, енді бір қаржы институтқа уведомление жасау керек. Сосын дәл қазір жағдайым жоқ, тағы да 2 жыл, 1 жыл. Жоқ, 2 жыл, 1 жыл емес, енді осы 2 ай, 3 ай төлей алмай отырмын. Осындай мен жерімді, үйімді тартып алмаңыз деген. Себебі мына үй, мысалы, әлде мысалы сіз машинаңыз болсын, жаңа жылжымайтын мүлік болсын, сіз деген сіз залог қойдыңыз ғой. Залог қойған кезде, кепіл салған кезде сіз олар торгіға орнатылады. Мысалы, торги аукционға кетеді. Аукционға мысалы аукционға шыққанның өзінде мысалы, все, мен мына келіп төлеймін деген кезде, ол аукцион жаңағыдай тоқтатылады, сіз төлеп бастайсыз. Негізі өте шарттар енді жеңілдеу. Енді бірақ енді айтқым келетін, енді міндетті түрде несие алғаннан кейін оны әрине төлеу керек уақытымен. Себебі сізде енді мына әр адамда бар ғой кредитный история дейді. Мысалы, әр көбінесе мына бастау жобасына келіп қатысатын адамдар, негізі көбінесе ауылдың адамдар, олар басында мысалы 2 миллион теңге алады. Кәсіптерін жүреді жақсы, мысалы алады да несиесін жабады, сосын алады да келіп қайтып оқып, қайтып келіп алады. 5 миллион келіп алады. Келесі жылы 6 миллион алады. Солай енді өздерінің енді себебі кәсіптері жайлап-жайлап жүріп бастайды ғой. Сол кезде кредитный история деген болады. Мысалы, сіз келіп бір рет қаржы институтынан несиені алып жапсаңыз, сізде уже қаржы институт қарайды, сіз уже бір рет алғансыз, значит, сіз история, просрочка жоқ, значит, сіз енді жақсы клиент ретінде сізге тез жаңағыдай одобрение береді. Жаңа себебі енді сізде енді кредитный история жақсы. Енді биылдан бастап Казагро.кз сайтынан арқылы осы жаңағыдай өздерінің онлайн заявка бар. Қазіргі кезде бәрін сканируйте етіп, қазір енді кішкене өте жеңіл болады. Ол ана жылдары болды негізі мына онлайн заявка деген. Бірақ ондай не болған жоқ, андай бір ондай жаппай болған жоқ та үлкен жаңағыдай. Қазіргі биылдан бастап енді Казагро айтып отыр, біз адам санын азайтамыз, көбінесе бәрі онлайн болады деп жатыр негізі. Жаңа енді бізге қызық болып тұрған жаңа миллион теңге қайтарамыз. Иә, енді миллион грант келетін болсақ, екінші мәселе ол грант. Грант негізі бізде ең бірінші жылы мына 2017 жылы мына грант бөлінетін болатын. Грант ол 100 айлық есеп көрсеткіш болатын. Ол кезде 252.500 теңге болатын. Осы 2018 жылы 505.000 болды. Осы 2019 жылы тоже 505.000. Жалпы енді әр өңірде әртүрлі. Негізі мына Алматы қаласы келетін болсақ, мысалы, әр өңірде әртүрлі. Мына жұмыспен қамту орталығы, олар жылдың басында заявка жасайды бюджетіне. Мысалы, Алматы қаласына, егер де мысалы біз
6900 адам оқытатын болса, ана жылы мысалы жас кәсіпкер деген бағдарлама, бастау жобасы бағдарламасы бар. Жас кәсіпкер деген тек қана жастарға арналған, ал бастау жобасы барлық, мысалы 18 жастан бастап зейнетақы уақытына дейін жаңағыдай қатыса аласыз мысалы. Ол жалпы 2817 грант бөлінген болатын Алматы қаласына. Жас кәсіпкер де бастау бағдарламасына 817. Иә, 505 мың грант таратылған болатын жалпы Алматы қаласы бойынша. Биыл енді қазір күтіп жатыр. Жалпы мемлекеттік бағдарламалар енді бюджет деген бар ғой. Қазір кезде министрлік осы наурыз айының соңына дейін бекітеді. Сол кезде белгілі болады. Осы сәуір айының басында белгілі болады. Мысалы, қанша сан мөлшерде белгілі? Иә. Сумма енді жалпы биыл 400 МРП айлық есеп көрсеткіш дейді. Ол жалпы былай 1 600 000 теңге деп айтуға болады. Биыл кәсіп бастағанда біраз мүмкіншілік береді ішінде 1 000 000 теңге біраз неге жетеді. Иә, иә. Яғни биыл сумасы дайын, бірақ қанша мөлшерде қанша адам тарады? Пока белгісіз да. Жалпы енді ол әр өңірде әртүрлі. Мысалы, егерде мысалы Атырау облысы болса, мысалы Атырауда бөлек, мысалы солтүстік Қазақстан болса солтүстікте бөлек, Алматы қаласында болса бөлек. Мысалы әр иә, ол мысалы адам санына байланысты қанша мысалы қанша адам оқыту керекпіз деген сияқты, қанша адам деген сияқты, ол енді әртүрлі. Екіншіден ол мына ол еңбек бағдарламасы бойынша бірінші грант. Екінші грант ол деген мына әр осы көктем сайын кәсіпкерлік бөлімі жалпы мысалы грант тарататын болады. Олар жаңағыдай инновациялық идеяға дейді, ол 2 000 000-нан 5 000 000 теңгеге дейін. Ол мына жаңағыдай сіз бастау жобасына қатысып қолыңызда сертификат болса, бастаудың әр өңірде әртүрлі болады. Мысалы Алматы қаласы бойынша осы 20 наурызға дейін құжаттарды тапсыру керек мысалы. Жалпы 2 000 000-нан бастап 5 000 000 теңгеге дейін. Қазір түсіндіре кетейін. Жаңа инновация дегеніміз сіздің ауданыңызда, сіздің ауылыңызда жоқ бизнестің түрі, мысалы. Белгілі бір ауылда кілем жуу орталығы мүлдем жоқ. Иә, ол мысалы деген инновациялық грант деген ол мына ОКЭТ деген бар, енді бағыттар мысалы, направление мысалы. Мысалы ол кәсіп түрі жалпы, иә, ол сол өңірде жаңа болу керек та кәсібі. Жоқ болу керек. Иә, ол жаңадан болу керек, жаңа кәсіпкер тұр. Мысалы робототехника болуы мүмкін, бірақ мысалы робототехника мүмкін, мысалы жаңағыдай 3D принтер арқылы өзіңіз мысалы өңдеп жаңағыдай робототехника жасайтын шығарсыз. Оларды балаларды оқыту мысалы. Енді әртүрлі салаға ол кәсіп, ол енді конкурс ретінде болады. Мысалы жалпы конкурс ретінде. Жалпы биыл Алматы қаласы бойынша келетін болсақ 205 миллион теңге бөлінді. 205 миллионда арнайы 60 миллионы ол деген жастарға. 18 бен 29 жастарға 29 жасының аралығында бөлінген болатын. Қалған 145 миллион ол барлық жаңа контингентке қалды. 15-17 адамға жастарға бөлінді. Енді әртүрлі, енді ол мысалы конкурс ретінде болады. Әр кез келген мысалы адам келіп өзінің жаңағыдай құжаттарын тапсырып, бизнес жоспарын тапсырып, мына конкурс болады. Ол барлығы ашық түрде өтеді. 10 адам жаңағыдай жюри ретінде қатысады, ол кәсіпкерлер палатасынан бір ақ адам қатысады, қалғандары университет, кәсіп, әртүрлі саладан адамдар келіп, сіз келіп презентацияңызды жасап, бизнес жоспарыңызды қорғап, сіз ары қарай қатыса аласыз. Қай жерге барып ұсыну керек? Жалпы Алматы қаласына келетін болсақ, ол Байзақова 303 екінші этаж бар, кәсіпкер қолдау орталығына келіп тапсырылады. Енді әр өңірде әртүрлі. Егер мысалы біздің көрермендер енді әртүрлі өңірден, ол кәсіпкерлік аудан болсын, әлде немесе қалада тұратын болса, әр кәсіпкерлік бөліміне келіп сұрай алады да, қашан осы мына 2 000 000. Даму емес, атамекенге келіп қатысуға болады. Иә, кәсіпкерлер палатасына немесе мына кәсіпкерлер бөлімдері бар әкімшілік тарапынан. Акимат отырады. Олар келіп әр жыл сайын мысалы әртүрлі қаражат бөледі. Мысалы, егер де Батыс Қазақстан болса, мысалы 100 миллион бөледі, мысалы, иә. Мысалы, Алматы болса 205 миллион. Мысалы, Астана қаласы, Нұр-Сұлтан қаласы болса, ол тағы да басқа бюджет, мысалы. Әр өңірде әртүрлі. Енді айтып кететін жайт, мысалы, егер де Алматы қаласын нақталатын болсақ, Алматы қаласында енді бөлек экосистема бар, басқа өңірге қарамай. Мысалы, енді біздің көрермендер Алматы қаласынан көп шығар деп ойлаймын. Алматы қаласында ерекше кәсіпкерлікке негізі ерекше бір жағдай жасалған деп айтылады. Неге? Себебі біз мына бастау жобасы бойынша біріншіден оқытып жатыр, грант бөліп жатыр. Біз атамекен кәсіпкерлер палатасы осы Алматы қаласының әкімшілігімен бірігіп жалпы осы Алматы бизнес 2020-2025 деген бағдарлама құрастырған болатын. Ең басты мақсат неде? Ең басты мақсат ол Алматы қаласында мына шағын және орта бизнесқа жағдай жасау. Ол қандай жағдай? Біріншіден СПК Алматы деген бар. СПК Алматыда қаржы институттары құрылатын болды.
Ол деген мына, мысалы, Алматы қаласында 8 аудан бар. 8 ауданның кәсіпкерлік даму деңгейі әртүрлі. Енді ең әрине ол төменгі деңгей ол, мысалы, Наурызбай ауданы, Түркісіп ауданы, енді Алатау ауданы деп айтуға болады. Енді 4 аудан ғой көбінесе жаңа-жаңа дамып келе жатырған. Ал сол себептен Алматы қаласына арнайы жағдай жасалған болатын. Ол қандай жағдай? Біріншіден СПК Алматыда қаржы институттары құрылған болатын. Алматы Инвест деген компания бар, Алматы Инфо деген бар, Алматы Финанс деген компания құрастырған болатын. Алматы Инфо деген ол 20 миллион теңге дейін. Иә, микрофинансовая организация, бірақ олар Алматы бизнес 20-25 деген қаржыландыру жасайды. 2%-дан бастап 7%-ға дейін. Жаңағыдай қаржы беру жаңағыдай деңгі, мысалы, қанша уақытқа дейін береді десеңіз, ол мысалы 84 айға дейін болуы мүмкін. Олар 20 миллион теңге дейін береді. Алматы Инфо. Залоговый. Алматы Финанс 53 миллионға дейін береді. 53 миллион теңгеге дейін 2%, 7%. 2% ол деген мына Наурызбай ауданы, ол жаңағыдай мына Алатау ауданы, Түркісіп, жаңағыдай Жетісу ауданларға 2%-мен беріледі мысалы. Себебі ол мына аудандарда кәсіп дамыту керек, себебі олар жақта кәсіп көбінесе сала дамыған. Ал мысалы Бостандық, басқа аудандар олар 7%-мен береді. Ол жаңағыдай кепіл ретінде, мысалы, сіз үйіңіз болсын, жаңағыдай сіз жаңағыдай белгілі жылжымайтын мүлігіңізді кепілге салып, сіз деген оценка жасап, сіз 2%-мен және 7%-мен несие ала аласыз. Және де жалпы осы енді Алматы Инвест деген компания бар, ол енді вообще 100 миллион теңгеден қаражат береді. Инвестиционный компания болсын жоқ, ол мына СПК Алматы деген, ол мысалы, егер біз Қазагро компаниялар айтып кеттік, ол Қазақстан бойынша жұмыс жасайды. Ал СПК Алматы ол тек қана Алматы қаласының тұрғындарына арналған. Мына Алматы Инфо, Алматы Финанс, Алматы Инвест деген ол мына арнайы мына алматылықтарға арналған бағдарлама, кәсіпкерліктерді мына Алматы тұрғындары үкімет тарапынан Алматы қаласының әкімшілігі артынан осы мына жаңа бастап жатырған кәсіпкерлерге немесе осы жұмыс жасап жатырған кәсіпкерлерге өздерінің кәсіптерін ары қарай дамытам десе, мысалы, сіз егер де өзіңіздің мысалы шағын бір цехыңыз болса, сізге мысалы мен айналысып жатырмын. Бәрібір. Сіз егер де мысалы ең бастысы сіз өзіңіздің кәсібіңізді кеңейтем десеңіз, жеке кәсіпкер ретінде тіркелсеңіз, сіз келіп несие аласыз. Алматы ең басты мақсат, ең бір бастысы ол сіз Алматы қаласында кәсібіңізді ашу керексіз. Алматы қаласында сіз өзіңіздің кәсібіңізді дамыту керек. Ол мысалы мен Нұр Сұлтан қаласынан келіп қатыса алмаймын мысалы ол бағдарламаға. Арнайы Алматы қаласының тұрғындарына арналған. Иә, прописка бойынша сіз мына мысалы егер және де кәсібіңіз өзіңіз Алматы қаласында болу керек. Ең басты талап солай да, мысалы. Енді айтып кететін тағы да жайт, ол мына Алматы Алматыда арнайы экономикалық специальный экономический зона деген бар. СЭЗ Алматы деген бар. Арнайы осындай бір бөлім жаңағыдай складской бір үлкен помещениялар біздер ана жылы осы маркетинг зерттеулер жасап, мысалы да, нелер қарастырады, ғимараттар беріледі. Мына нарыққа қарағанда төмен пайыз жаңағы төмен төлеу ақысы өте төмен болады. Мысалы, цех ашамыз десеңіз, арнайы сізге осындай мысалы помещение орын береді. Орын берген кезде сіз мысалы осындай бизнес-центр болсын, специальный зоналар, экономический зона қазір әр ауданда болады сондай. Көбінесе мына ең үлкені Алатау ауданында болады. Сіз егер де мысалы сіз айтып отырсыз, жаңағы мысалы пластик мысалы жинаса мысалы, иә? Осы пластик жасаса, ол мысалы өзінің қазір мысалы бір жерде жалғалып отыр мысалы. Квадратный метр мысалы 500 мысалы 5000 теңге төлеп отыр. Ал анда жаңа келіп осы специальный экономический зонаға келсе, онда төлемақы 1000 теңге болады мысалы. Солай да? Яғни ақша береді, қосымша ғимаратпен қамтамасыз етеді. Ғимаратпен дегенде сол бөл арнайы осы нарыққа қараған кезде төмен жаңағыдай бағамен квадрат метр арзан арендаға. Иә, арендаға беріледі. Сосын жаңағыдай Алматы қаласы бойынша нестационарная точки торговли деген бар. Қазіргі кезде Алматы қаласы бойынша әр 8 аудан бойынша осы ол не деген сөз? Мысалы, әр мына есіңізде ме, мына остановочный комплекстер бар ғой. Мынандай кішкентай бір шағын нелер бар мысалы. Остановочный комплекс жаңағыдай донерныйлар болады ғой, мысалы сондай сияқты нестационарный точка торговли деген ол мысалы 20 квадрат, 30 квадрат сияқты осындай бір помещениялар ғой, мысалы мына жеміс жидектер сататын орталықтар бар ғой, сол сияқты Алматы қаласы бойынша сондай орнастыратын болады. 8 аудан бойынша сондай орнастырылады.
мысалы, мың андай айтады ғой, тысяч торговых мест деген ғой, шағын кәсіпкерлерге арналған сонда орындар орнастырады. Базарчик деп қойып береді ғой. Базарчик емес, арнайы современный стильде торгов шағын. Шағында, иә, шағын, шағын осындай орындар орнастырады. Сіз кәсіп түрін аша аласыз. Мен мысалы келіп, бір жерде салон красоты, мына жерде магазин. Енді салон красоты дегенде енді көбінесе енді мысалы жаңа тігін цехын ашасыз ба? Әлде мысалы, себебі ол ондай жерде мысалы донерный ашуыңыз мүмкін, кофейня ашуыңыз мүмкін. Анда квадратура кішкентай болады. 100 квадрат, 10 квадрат метр. Иә, мысалындай остановочный комплекстер сияқты қазір не стационарный точкалар орнастырылатын болады қала бойынша. Биылдан бастап. Биылдан бастап. Иә, ол иә, қазір кезде біз әкімшілікпен бірлесіп жаңадай сол орындарды бекітіп атырдық. Себебі қазір енді оны білесіз, ол енді белгілі бір талаптарға сай болу керек. Себебі ол барлығы инвесторларды кіргізіп атыр. Инвесторлар деген ол жеке компания, мысалы, олар 300 миллион ба, бір фирменный стильде болу керек. Жаңадай бір енді бір форматта болу керек қой. Иә, бірдей болу керек, бір атала бәрі жерге орналасады. Мысалы, Нұр-Сұлтан қаласында мысалы бар ондай тысяч торговых мест деген бар мысалы. Сіз свет, газ ішіне өтіп, сіз тек келесіз де, мысалы, жеміс-жидекпен айналысыңыз келеді ме, сол жерге келіп аша саласыз тек қана. Сондай орнастырылатын болады. Ол толық мәліметтер білу үшін ол деген мына қолдау орталығы деген бар, Алматы қаласында Instagram желісінде бар, немесе сіз деген мысалы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасында центр обслуживания предпринимателей деген бар, ЦОП деп аталады. 8 аудан бойынша өзінің жаңағыдай адрестары бар. Сіз келіп жаңағыдай міндетті түрде информация алуға болады, мысалы менеджерлерден әлде 1432 деген сот номер бар, содан біліп звондап хабарласып білсеңіз болады. Бірақ ол бағдарлама 1432. Иә, бірақ ол бірді бас, екіні бас. Жоқ, ол сіз ол Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасы, ол единый колл-центр ғой. Жалпы мына кәсіпкерлікпен негізі проблемалар болса, 1432-ге хабарласа аласыз. Бірақ мына нақты Алматы қаласын бөлек алатын болсақ, қазіргі кезде ол бағдарлама жаңа-жаңа іске асып жатыр. Енді сәуір айынан бастап мысалы деп айтуға болады, ол іске енуі мүмкін қазіргі кезде. Мына енді бірақ қаржыландыру жүріп жатыр қазіргі кезде. Мына Байзакова 303-те екінші этажға келіп, МФО Алматы, Алматы Финанс, Алматы Инвест компанияларына келіп, жаңағыдай сіз барып толықтай мәлімет аласыз. Сосын және де мына қолдау орталығы деген бар. Сіз мына ЦОН сияқты 23 организация отырады. Ішінде мысалы суға қосылу, газға қосылу, бизнес план тегіз жазып беру, сол жерден келіп барлық мәліметтер алуға болады. Мемлекет егіміз оқытады, стипендия береді, одан кейін ақша не грант ұтып аласың, не болмаса залоговый ақшаға заявление несие аласың, екі үш апта күтесің, бұйыртып алса шығып жатса, одан кейін жаңағыдай тараптар бар, орын жағымен қамтамасыз етуге болады, тысяч торговых мест деген сөз. Одан кейін жаңағыдай сізді өзіңізді айттыңыз, пожарниктер, МЧС бәрін шақырып, олар келіп консультация береді. Яғни қандай ғимарат болу керек? Жоқ, ол консультация берген кезде, ол бастау жобасы іске асып жатырған кезде, оқып жатырған кезде, сол құзырлы органдарының жаңағыдай өздерінің бір өкілдері келеді. Солар сол кезде жаңағыдай. Олар жаңағыдай қандай пожарнен сақтау керек, қауіпсіз сақтау керек жайын айтады ғой, иә? Яғни кәсіпке үйрету, мысалы бірінші жағдайдан істеу керек, МЧС келеді, мысалы кухня ашсаң, ерде не болу керек, мысалы кафель болу керек, мына жерде тазалық несі болып, соны қосымша үйрететін болады. Яғни басынан от үйді, егер соңына егер бұйыртып атса, грант ұтып алғанымен қосымша, сен жаңағыдай бір белгілі бір орын аласыз. Немесе егер де сіз мысалы кәсіп бастап кеттіңіз, мысалы егер де сұрақтар туындап жатса, сіз мына Байзакова 303-ке келіп толықтай мәлімет алып салыңыз болады. Мысалы сол жерде мына 23 организация бар, сол жерге келіп осындай сұраған бар еді, қалай шешуге болады, қандай заңды түрінде мысалы заңды шешілуі бар деген сияқты, сол жерге келіп толықтай информация мәліметтер аласыз сол жерге келіп. Яғни инновационный проекттерде ол да жақсы, яғни ауыл шаруашылығында бөлек өзіңіз айтқандай сыбаға тағы да басқа нелер бар, қалалық неге келетін болса, бұл жерде бөлек инновационный өзінің шарттары, талаптары бар, және әр ауданда, әр округта сіздердің жаңағы филиалдарыңыз, точкаларыңыз сол неде табуға болады да, кез келген адамға. Иә, иә. Осында бір жеңілдік, бұны қалай дейді, жақсы бағдарламалар деймін. Иә, негізі шынымен де айтып кететін жайт, өте мына мемлекетте өте кәсіп қолдайтын бағдарламалар өте көп. Бірақ халық көбінесе, әсіресе жастар, мен негізі өзім мына 2012 жылы университет бітірген кезде несие дегенде қорқатынбыз. Үкіметтен қорқамыз, иә. Себебі мысалы мына мысалға келтірейін, біз мына жас кәсіпкер бағдарламасын іске асырған кезде осы басшы болып келіп берген кезде Алматы қаласына осы адамдарға хабарласып шақырдық, осылай келіңіз, біз сізді оқытамыз, ақша береміз, стипендия береміз, кәсіптеріңіз тегін, бизнес жоспар жасап береміз, сүйемелдейміз бір ай бойы жаңағыдай деген кезде адам бәрі шошиды, қорқады, сенбейді жаңағыдай.
Бірақ осы бір айдай адамдарды осылай қолдарына жетектеп алып келген болатынбыз. Бірақ қазір кезде мүлдем жағдай өзгерді. Қазір адамдар өте көп. Өткенге қарағанда. Иә, себебі сарафанның радио жақсы жұмыс жасайды ғой. Халық естиді мысалы. Иә, бізде жалпы бізде қазақ халқы бізде өте анда айтады ғой. Қызық бізде ең басты пример енді бізге орысша айтқан кезде көршінің баласы дейді ғой. Біз егер де көршіміз, танысымыз, кәсібіміз ашса, жаңа дөңгелетсе, неге мен іске аса алмаймын деп, бәрі қызығып ары қарай келеді. Мысалы, жалпы бұлай Алматы қаласын айтып кеткен болсақ, осы грант арқылы 2817 адам кәсіптерін ашқан болатын, әлде кеңейтілген болатын. Енді ол грант мәселесі, несие осы ауыл шаруашылық қаржылай құрылтай қорынан бірінші рет осы қалада қаржыландырған болатын, 38 адам несиесін алды. Қазіргі кезде біреу балабақша ашты, біреу техника сатып алды, мысалы. Жалпы ондай адамдар өте көп қазір, көбейіп жатыр. Негізі жалпы мемлекеттен бағдарламалар өте көп. Сол үшін арнайы осы бастау жобасының бизнес тренеріне келіп, сіз сұрасаңыз болады, қалай, мынау қалай, мынау қалай. Себебі мысалы кәсіп ашқан кезде енді андай идеальный жол болмайды ғой, мысалы сіз айтқаныңыз, кәсіп бастаған кезде. Мысалы әр кәсіпке әртүрлі жаңағыдай өзінің бір жолы керек. Тетіктері бар өзінің. Иә, иә, мысалға айтатын болсақ, иә, мысалы біздер мына Атамекен кәсіпкерлік палатасында осы мына 2019 жылдан бастап мына арнайы адамдарды біздер мына скрининг деген бар бізде методология. Әр шәкірттерді біз арнайы жаңағыдай дайындаймыз. Мысалы маркетинг зерттеу жасап ауданда. Адамдар қалай мысалы егер де мысалы мен сұраныс иә, себебі мысалы қазіргі кезде ауылдық жер болса мысалы белгілі мысалы бір ауылды алайық мысалы, иә, мысалы Ақмола облысы мысалы бойынша мысалы Ақмол деген мысалы аудан орталығын алайық мысалы, иә. Соны мысалы сіз маркетингтік зерттеу жасайтын мысалы тренер, бизнес тренерлер, шәкірттермен қандай кәсіп бір мысалы көбінесе келеді, көбінесе ауыл халқы, көбінесе мал бордақылау, сүт бағытын дамытқысы келеді. Көбі 80-90% мысалы. Ал неге сіз деген сол кәсіп түрін? Мүмкін сіз ешкі өсіргіңіз келетін шығар. Себебі ешкі сүті өте қымбат. Жаңағыдай, иә, өте пайдалы, екі есе мысалы. Сол себептен қазір маркетингтік зерттеу жасап, сосын бізде якорный предприятие деген бар енді. Біздер енді тығыз кәсіпкерлермен жұмыс жасағаннан кейін сол якорный предприятиелермен сөйлесіп, жаңағыдай олар мына нелеріне салалық бағыттар бойынша үйрететін болады. Себебі мысалы егер де мысалы көп мамандандыру сияқты ғой мысалы. Иә, иә, иә. Мысалы егер практиковать етеді. Иә, иә. Себебі мысалы қазіргі кезде қазір қандай жағдай? Әр адамдар мысалы кәсіпкерлік негіздерін дамытқан кезде әр мысалы мен несие аламын мысалы. Өзім кепілін қоямын, ол өте жаңа жоғары енді риск. Иә, себебі өте иә, иә. Ол айтқанда ана фондовиктер айтқандай хеджирование болу керек қой жаңағыдай, ол жаңағы иә, ол иә, ол сол себептен сіз деген әрқашанда өзіңіз жаңағыдай білім құштарлау керексіз. Құштарлау үшін ол сіз деген мына ірі кәсіпкерлермен жұмыс жасау керек. Орысша айтқан кезде менторство дейді ғой мысалы. Сіз тәжірибесі мол адамдармен жұмыс жасау керек. Сол себептен біз мына ірі кәсіпорындарымен бағыт жаңағыдай жұмыс жасатып жатырмыз. Себебі мысалы қазіргі кезде оңтүстік өңір болсын, солтүстік өңір болсын, ірі кәсіпорындар іздеп біз айтып отырмыз. Мысалы зауытқа келеміз, мысалы сізде сүт өңдейтін зауыт мысалы, иә, олар загрузка мысалы 50% мысалы, сырье мысалы жетіспейді оларға. Біз айтамыз, біз адамдарды оқытамыз, үйретеміз, несие алып береміз, ол сізден келіп мысалы 10 бас ешкі алсын мысалы, иә. Ол жай ғана ешкі емес, ол андай племенной ешкі. Иә, асыл тұқымды мысалы. Сіз бересіз, сосын бірақ сіз оларды үйретесіз жаңағыдай. Сүтті ол кісі сізден сатып алады жаңағыдай. Сол себептен мына ірі бизнес ол мына шағын кәсіпкерлерде жаңағыдай өзінің бір енді қызығушылығы жоғары. Себебі олар енді келіп оларға тапсырады ғой. Мысалы егер де мысалы зауыттың загрузка 50% болса, ол адамдарды оқып, үйретіп мысалы, иә, жаңағыдай. Иә, бір белгілі бір кооперация жасап, ол мысалы 70-80%-ға дейін көтеру мүмкін загрузкасын зауытта мысалы. Әсіресе мына ірі қара малды алатын болсақ, мысалы асыл тұқымды малдар, мына сіз білесіз қазір Аберин Ангус мысалы породасы өте қатты дамып жатыр мысалы, иә. Мысалы Терра деген компания бар, Актеп деген компания бар мысалы Ақтөбе облысында, Қостанайда бар мысалы, Ақмола облысында Казбиф деген ірі компаниялар бар. Олар мына ауыл тұрғындарына малды асылдандыру үшін соларды таратады жаңағыдай. Яғни сүт алу үшін. Енді әртүрлі. Мысалы, егер де мысалы ол Аберин Ангус болса, ол ет бағыты. Мың бас сүтті сиырлар алып келеді. Ауыл тұрғындарына таратып береді. Олар сүтін сауып, яғни өткізіп отыра ма? Иә. Яғни сол сүттен олар өз өнімдерін жасап сата бастайды. Яғни
Делегировать это уже? Делегировать это совет үкіметі кезінде ол на кооперация деп аталған ғой. Кооперация. Мысалы, қазір қараңыз, мына ірі кәсіп орындарын алайық, мысалы, фудмастер болсын. Фудмастер сүт өндіреді. Иә, мықты-мықты кәсіп орындар бар. Олар мысалы, сүтті енді 1.5% дейміз, 6% дейміз, олар сырьоны бәрі Қазақстаннан алмайды олар. Көбінесе олар Беларусьтан, әлі Қырғызстаннан алып келеді. Әрине, сырьо мысалы, көбінесе себебі оларға, мысалы, күн сайын 1000 тонна сүт керек. А бірақ, иә, ол халық, мысалы, халықта деген біріншіден ол малдар бізде асылдандырмаған көбінесе. Иә, 1-5-6 литр, иә, ол мысалы, қабылдаған кезде ол шырмен де солай ғой, мысалы. Ал сырьоны оларға мысалы 1000 литр керек болғаннан кейін ол Қырғызстанға айтады, сіз маған 1000 литр беріңіз. Келісім шартқа отырады да, бастауға бармайды да, әрі кәсіп орындарын. Ал мында, мысалы, олар халыққа таратқаннан кейін, мысалы, халық деген олардың тек қана тегін алмайды ғой. Олар несие алады жаңдай. Иә, себебі оларда енді орысша айтқан кезде твердый сбыт болады да, мысалы. Егер де мысалы мен үйде ақ отырып, мысалы, күн сайын 5000 теңгеге мысалы сүт өткізіп отсам, таңертең келіп сауып аламын, кешкісін сауып аламын, күн сайын 5000 теңге табыс тауып отсам, ол твердый доход, мысалы. Семьямды, өзімді мысалы асырап деген сияқты. Сол сияқты мына ең бастысы біздер мақсат, келесі осы біздер өте көп жұмыстанып жатыр. Қазіргі кезде мына 2018 жылдан бастап бізде маркетинг зерттеу жасалған болатын әр ауданда. Қазіргі кезде мына қалалық деңгейде де солай біздер қазір бизнес тренерларымыз осы мына кәсіпкерлік негіздерін оқытқан кезде де адамдарға мысалы қай жерде кәсіп ашуға болады. Неге мысалы автомобильный трафик дейді, пешеходный трафик, бірінші линия, екінші линия, жалпы үйретеді адамдарға, қай жерде ашу керек. Неге мысалы сіз деген кафе, мысалы кофе болсын, мысалы сіз или кофейне болсын, әр кәсіп түрі болсын, сіз неге бірінші линияда ашу керексіз, неге мына жерде ашасыз? Себебі мысалы қарау керек. Әрине, сараптама жасау керек. Жоқ, ол адам кәсіпкер өзі сараптама жасау керек. Тренер ары қарай оны жаңағыдай бағытта отырады. Сен мынаны істеп ал, мынаны істеп ал. Себебі енді кәсіпкерлік деген ол енді шынымен де статистика бойынша енді жалпы 95% кәсіпкерлер 3 жылдың ішінде жабылып қалады негізі. Неге? Себебі енді олар көбінесе енді көптеген факторлар бар ғой жаңағыдай. Сол себептен енді ол рисктарды не болса да жаңағыдай азайту. Сол себептен егер де мысалы ең басты мақсат біз осыны адамдарды бастапқы кезде өзінің қаражат бір жоқ дегенде өзінің несиесін уақытында төлеп жаңағыдай өзінің бір белгілі бір табысқа жанұясын асырап отырса, ол да бір үлкен деңгей. Келесі деңгей ол ары қарай дамыту, мысалы, иә, ол мысалы расширение, тағы да мысалы кәсіп түрін ашу мүмкін. Мысалы мен бірінші жылы мысалы бір швейный оборудование аламын, бір шағын жерде мысалы бір жылой комплексті қарайтын мысалы да, иә, мысалы 505 000 көбі енді бізде ана жылы өте көп критика болған болатын, 505 000 неге жетеді деген сияқты, ол қандай кәсіп түрін аша алады деген сияқты. Мен өзім шыны керек, мен өзім сізге мысал келтіре аламын, өзім, себебі енді басқаларды алмай қояйық. Мысалы мен өзім университет бітірген кезде мен өзім ауылдық жерде дүниеге келген болатынмын, мен ойлайтынмын, мен диплом аламын, бірақ менде көкем жоқ, жаңағы бір жерге жұмысқа орналастыратын, мен қайда барамын, мен ол диплом алдым, жақсы, ол қызыл диплом болсын, жаңағыдай ол кімге керекпін деген сияқты. Сол себептен үшінші курста ойланып бастаған кезде мен ойладым, неге мен кәсіп ашпауға. Себебі мен енді университет бітірген кезде өз өзіңе жұмыс жасайсың жаңағыдай. Сол себептен әртүрлі жаңағыдай ниша таңдаған болатынмын, қандай кәсіппен айналыссам болады деп. Мен ол кезде қарадым, ең бастап бізде университет студенттері мына қазақ ұлттық университеті деп жаңағыдай футболкалар жасайтынбыз. Мысалы біздер дизайн ғана жасап, жаңағыдай осылай дизайн әдемі жасадық, купи продам, сауда саттықпен айналысып жүрдік. Содан кейін бастапқы шағын бір кішкентай оборудование алып алдық, осындай мына жаңағыдай дизайн жасап, осылай иә цветной осылай нанесение жасап оларға адамдарға тарататынбыз. Содан кейін ары қарай тігін оборудование алып алдық екінші этапта. Солай бір 80 000 теңгеден бастадық, ары қарай айналдырып, төртінші курсты бітірген кезде адам өзі барып көріп, мына мысалы маркетинг зерттеу деген ол өте маңызды мәселе. Мысалы біздерде қазір адамдар дайындаған кезде де айтып отырмын, мысалы бастапқы кезде барып көру керек жаңағыдай. Себебі ақшамен бастау кәсіп оңай өте, мысалы, ал нөлден бастау өте. 2800 адам алды, қанша кәсіп бастады? Енді жалпы Қазақстан бойынша бір статистика алайық, жалпы былай алатын болсақ, бізде енді басқа мемлекеттік бағдарламаларға қараған кезде бізде белгілі бір KPI бар. Бізде жалпы мына қатысушылар өздері, біздер тренерлерге қойған кезде бізде KPI қоямыз. Мысалы 70 адам оқыдым ба, мысалы бірінші лекте мысалы жалпы 20% кәсіп түрін ашу керек.
кәсіп ашқан кезде ол немесе грант, немесе несие алу керек та. Сосын ары қарай бізде мына биылдан бастап жалпы бар жалпы жаппай жасындай CRM система енгізілген болатын. Әр жаңдай мына бізге бастау жобасына, жас кәсіпкер жобасына қатысқандарды CRM системаға енгізіп, жалпы өздерінің жаңдай қандай деңгейде қазір кәсіпті жапты ма, ашты ма, иә, қазір кезде жасау уже енгізілді биылдан бастап. Иә, ана жылдар Excel форматта звондап, хабарласып, не болып жатыр кәсібім, дамып жатсың ба, салық төлеп жатсың ба деген сияқты енді әр өңір өзінің қадағалап жататын енді. Жалпы енді Қазақстан бойынша осы 118 мың адамдай жоғарыда оқу жобаға қатысты негізі. Мысалы, иә, мысалы жалпы мына 2017 жылы 15 мың адам оқыса, 2018 жылы 30 мың адам оқыған болатын. 2000 Қазақстан бойынша 2019 жыл бойынша 2019 жылы бізде жалпы 75 мың адам оқыған болатын. Соның ішінде бастау жобасы және жас кәсіпкер жобасын бірге қосқан кезде жас кәсіпкер тек қана 2019 жылы жоба іске асылған болатын. Иә, жастар жылына байланысты. Ал жалпы осы былай қанша осы жылдың ішінде 120 мың адамды оқыған болатын. Жан қамтамасыз етіп. Соның енді 20 енді KPI бойынша енді жалпы 53% жалпы жеке кәсіпкерлердің жаппай, ИП-шкалардың жаппай жұмыс жасап жатыр. Салықтарын төлеп жатыр. Жалпы енді статистикаға келетін сүйенсек болсақ. Енді Алматы қаласына нақты келетін болсақ, айту әзірше ертеді, себебі олар жаңа жылға дейін енді бәрі жаңағыдай гранттарын алды, біреу несие алды, жаңа-жаңа кәсіптерін дөңгелетіп отыр ғой. Енді бізде отдел мониторингі деген бар, олар бақылап отыр. Не істеп отыр кәсіптерін, қалай істеп отыр деген сияқты. Себебі енді оларды бізде 12 ай бойынша сүймелдеу бар да. Енді қазір кішкене айту қиындау, бірақ та енді барлығы енді толықтай салықтарын уақытымен төлеп жаңағыдай жұмыс жасап отырға деп айтуға болады негізі қазіргі кезде. Бірақ олар енді табыстарын тауып отыр ма, жаңағыдай қалай жұмыс істеп отыр ма белгісіз дегенде енді жылдың басы болғаннан кейін жаңа-жаңа біздер қараймыз. Себебі ол енді кәсіптерін жаңағыдай кейбіреулері келіп айтатыр, мысалы менде кәсібім жақсы жұмыс жасап жатыр, мысалы иә, біздер оны әлеуметтік желілерге салып осындай кісі бар, осындай істеп жатыр деп айтып жатырмыз да. Ал кейбір кісілер бар, келіп қиындалып жатыр, келіп айтып жатыр мысалы да, мысалы бізде осы жүре алмай жатырмын, қалай істесем болады ары қарай деген сияқты. Енді ол әртүрлі, әр адамның енді ол кәсіп, негізі кәсіпкер боламын дегенде әр адам негізі айтады, ойбай көбі там кәсіпкер бола алмайды. Бірақ ол біріншіден енді әрине ол өмірлік тәжірибесіне байланысты, екіншіден ол психологияға байланысты, үшіншіден енді ол конечно ол біліміне байланысты. Енді әр адам әрқашанда кәсіп айналыстырған кезде сен әрқашанда білімді құштарлауды керек. Себебі енді қазіргі кезде мысалы девальвация бар, мысалы кеше ғана мысалы доллар 380 болды. Иә, Қытайдың өзі ерекше әсері отыр. Мысалы өзім мен бизнес жасаған кезде 2012 жылы мысалы біздер бастаған кезде доллар 150 болды да, мысалы 150 болды. Сосын Мәскеуде осы 2013 жылы жүрген кезде командировкада доллар бір кезде 180 болып кетті да. Содан кейін тағы девальвация болды мысалы. Ол мына әсіресе шағын кәсіпкерлерге өте бір әсерін қатты тигізеді. Әсіресе егерде сіз мысалы бір өнім өндесеңіз, себебі мына иә, шикізаттың бағасы енді көп мысалы мына. Мысалы егерде де мына пластик терезелерді алатын болсаңыз, енді мына расходниктердің өздері Қытайдан келетін мысалы, иә, әртүрлі да мысалы. Иә, сол себеп, иә, мысалы, ал сол себептен қазіргі кезде мына енді орысша айтқанда услуга дейді ғой, мысалы, ол өте жаңағы сұраныс жоғары мысалы егерде қазіргі кезде. Енді әсіресе Алматы қаласы бойынша негізі енді әр адамның негізі өзінің бір дүниесіне байланысты, психологиясына байланысты кәсібін ашу керек деп ойлаймын да. Мысалы айтады ғой, суретшілердің өздері де кәсіпкерлер негізі. Себебі олар енді суреттерін жасайды, оны сатады, сұранысқа ие болмаса қалай ол суретші болады деген сияқты ғой. Сол себептен шынымен де әр адам өзінің шынымен де өзіне бір дүниесіне жақын нәрсемен айналысса және де жақсылап маркетинг зерттеу жасап өзінің жақты бір өзінде сол салада мысалы өзінің тәжірибесі болмаса да қасындағы достарын, таныстарын тасса, ол ойлаймын өзінің жақсы кәсібін дөңгелетеді деп ойлаймын. Бизнес деген не бір проблема шешесіз?
не беру какая-то песня. Егер сен кіріп шықалап кезең, онда сен кәсіп керсін. Егер сен ектемін сваркли қазы, онда сен кәсіп керсін. Яғни сен қай жағдайда проблема шешіп алсаң, болмаса белгілі бір қоғамға пайдалы келіп алсаң, онда сен кәсіп керсін. Иә, айтады ғой, көре-көре көсем бас, сөйлей-сөйлей шешем басын деген. Сол сияқты да, ол мен ойлаймын, әр адамның қазіргі кезде дағдарыс деген бір жағынан ол қиындық жағдай, бірақ ол жаңа мүмкіндіктер деп аталады да, енді қытайша айтады ғой, басқаша иероглифтер ауса, ол деген кризис деген мүмкіндік деп мамандық мағына беріледі деген сияқты. Иә, сол сияқты ол бір жағынан қазіргі кезде мемлекет жағынан қолдаулар өте көп та, бірақ қазіргі кезде әлеуметтік жүйелер дамығаннан кейін, интернет жүйесі қатты дамығаннан кейін қорқудың амалы ешқандай жоқ. Себебі қазіргі кезде мына коррупция мәселесі дейді, тағы да таныс керек дейді, қазіргі кезде ондай ешқандай проблема жоқ. Себебі қазіргі кезде сіз жаңалықтар оқысаңыз, күн сайын біреуді ұстап атады мысалы, иә. Қазіргі кезде егерде сіз бір сұрағыңыз болса, тікелей Facebook желісіне кіріп, әлде Instagram желісіне кіріп тікелей сұрақ қоя аласыз, әкімге болсын, белгілі бір құзырлы органдарға болсын. Қазіргі кезде ондай ешқандай проблема жоқ деп ойлаймын. Ең бастысы адам қазіргі кезде 21-ші ғасырда мен ойлаймын, ешнәрседен қаймықпай өзінің амал жасау керек те күн сайын. Күн сайын амал жасса, және де осы мына қандай бағдарлама бар деп осы қазау керек те, әрқашанда ізденіс болу керек. Әр адам осы ізденіс болса, себебі мемлекет жағынан өте көп деген бағдарламалар іске асып жатады, бірақ біздің адамдар кішкене андай бір қорқынышпен қарап, өздерінің жаңағыдай сенімсіздіктерін жаңағыдай қарап ойланады да, сол себептен уақыттар кетіп қалады мысалы. Ал ең кім бірінші келіп сонымен пайдаланады, кім бірінші сонымен келіп жаңағыдай алып бастайды, олар мысалы неге мемлекеттік қолдаумен пайдалану керек? Себебі мысалы бір белгілі бір кәсіпкер бар Мәскеу қаласында, бір лекциясында сонда айтқан болатын, 1 миллиард айналды жаңағыдай табыс табу үшін және 1 миллион теңге табыс табу үшін бірдей жаңағыдай адам жаңағыдай уақытын, энергиясын жұмсайды бірдей. Неге? Бірақ миллиардпен айналдырмасқа деген сияқты. Сол себептен сіз мысалы мемлекеттік бағдарламаны пайдаланған кезде сіз мына геометриялық прогрессияда өсесіз да. Мысалы егерде сіз мысалы кәсібіңізді 1 миллион теңге, 2 миллион теңге өзіңізбен бастасаңыз, ал егерде сіз мысалы мемлекеттен грант алып несие алсаңыз, сіз 1-2 миллион обороттан сразу бір 10-15 миллион оборотқа кетесіз. Ол өте... Иә. Ол өте маңызды. Неге? Себебі қазіргі кезде өте нарық деген өте жаңағыдай бір конкуренттер өте көп. Сосын нарық деген өте өзгереді. Қазір тез өзгереді. Сол себептен уақытты жоғалтпай, мысалы, көрдіңіз бе? Осындай мемлекеттен көмек көрсетіліп жатыр. Жалға осындай ақша бөлініп жатыр. Жаңағыдай мүмкіндіктер бар. Жалға нарықтан төмен бағаға беріліп жатыр мысалы. Барып сұрап, қатысып, қандай кәсіп түрі қалай деп барып алып алу керек та, қазіргі кезде алып алу керек. Себебі ертең мысалы мүмкін өзгеруі мүмкін мысалы. Қазіргі кезде мына коронавирус дейді мысалы да, қазіргі кезде мысалы, иә. Қазір оқу орындарын тоқтатып жатыр, каникулға шығарып жатыр. Бірақ онлайн доставкалар мысалы Netflix мысалы саласында, қазір Netflix қарасаңыз, мына акциялар, мына фондовый биржалардың бағалары құлап жатса, Apple белгілі Facebook-тың бағалары құлап жатса, Netflix-тің бағасы 2 есе өсіп кетті. Неге? Себебі әр адамдар үйде отырып жаңағыдай кино қарайды мысалы. Кинотеатрға бармайды, себебі кинотеатрлар жабық. Сол сияқты мысалы қазіргі кезде мына онлайн доставка. Иә, сол сияқты мысалы қазір онлайн доставкалармен айналысатын адамдарға өте бір жоғары бір мүмкіндіктер де қазір шыны керек. Себебі кім доставкалармен айналысады мысалы, қазір мысалы тамақ болсын, киім болсын, басқа салалар болса, егер мысалы егерде иә, базарларды мысалы қазіргі кезде базарлар мен сауда орталықтарын жауып тастаса, мысалы әр адамдар онлайн доставка жасайды, киім онлайн доставка жасаңыз. Енді кәсіпкер өзі сондай адам ғой, өзің бір иә, қазір сосын жаңағыдай ерекше ойлайды да жаңағыдай қазіргі кезде. Соңғы сұрақ сізге қойып кетейінші, тағы да бір соңғы сұрақ, осымен әңгімемізді аяқтап, мысалы балғын мектебі дейді бізде қазір, сондай бір проект жүріп жатыр балғын мектебі. Мысалы балық шаруашылығымен айналысамын деген адамдарды, сол балық мысалы біздің Қазақстанда жақында ғана бізде бір бауырымыз министрлермен кездесті, үкіметтен үлкен бір шығармашылық берілді, яғни біздің бизнес-посол кәсіптік мектебі шақырды, кішігірім балықпен бастадық, қазір үлкен жағдайға жетіп, қазір қосылып балғын мектебін ашып жатыр. Балғын мектебі деген яғни балықпен айналысамын деген адамдар, мысалы өндіріспен айналысамын деген адамдар, орындық өндіріспен айналысамын деген адамдар, мысалы сондай сондай этаптарға бөлеміз да.
Олар мысалы сіздердің программаңызға барып жүгіне алады ғой мысалы. Әрине. Енді міне мынада балықпен шаруашылығы бар екен, үйретемін деп жататын орын дайын, оқытатын орын дайын, балықтар дайын, практика жүріп көрсетеді. Одан да келіп болса корм береді, одан қарасы жаңа тұқымдық береді, одан кейін жаңағыдай анализ жасап береді мысалы. Қостанай болса Қостанайдағы көл бар, сол жерде мысалы шығады, көлдің тереңі мынандай болды, одан мынандай балықтар өсіп, мынандай тұқымдар алсын, мынандай минерал витаминдер жетіспейді, витаминдер мынандай. Яғни осы үкіметтің программасына келіп Оқуын бағасы дегенде енді біріншіден айтып кететін жайт, мамандыру оқылу деген негізі мына кәсіпорынға, мына жаңағыдай сол үлкен ірі кәсіпорын ашылды ғой, ол арнайы осы жұмыспен қамту орталығына барып мына өзінің оқу орталығын аша алады негізі. Оқу орталығын ашып, учебный центр при предприятии деп аталады да ол. Ол келіп мемлекеттен жұмыспен қамту орталығына айтады. Мен мысалы, вот мысалға айтайықшы, Арманжан Байтасов. Енді белгілі Forbes жаңағыдай Business FM деген ол көп негізі. Арманжан Байтасов ол кісі, ол мысалы айтады, мен жылына 400-500 адам дайындаймын дейді. SMM-шіктерді. Профессионалды SMM-шіктен жұмыс барысы сондай ол кісіде мысалы. SMM-шіктер дайындаймын дейді. Ол мысалы өзінің ана жылы өзінің кәсібінде сондай оқу орталығын ашқан болатын жағдай. 400-500 адамдар оқытқан болатын, 60% өзіне жұмыс қалып қалды да, қалғандарын нарыққа шығарды жағдай. Мысалы, себебі енді олар практикалық адамдар болады ғой мысалы. Мемлекет одан ол не үшін ұтып алды? Ол біріншіден ол субсидия алды мемлекеттен. Оларды адамдарды оқытқан үшін. Оқыған адамдар мемлекет әр бір адам басына ақша төлейді. Иә, әрине. Ол біріншіден. Екіншіден, мына оқыған адамдар, олар стипендияларын алып отырды. Уақыттарын жаңағыдай. Екіншіден, олар жұмысқа орналасты. Сол себептен қазіргі кезде мына екі бағытқа бөлуді айттым ғой жаңағы еңбек бағдарламасында ең бірінші бағыт бар, екінші бағыт бар. Сол себептен ол егер де мысалы мына балу жаңағыдай сіз айтып кеткендей мектеп қатысушылары солар мысалы егер де сондай кәсіптерін ашам десе мысалы ең біріншіден олар айталады келіп кәсіпкерлік палатасына келіп жаңағыдай мен осындай кәсіп ашқым келеді егер мысалы бастау жобасында болса ол әр өңірде іске асып жатыр бастау жобасы аудандық деңгей болсын қалалық деңгейде болсын ол келіп осы оқу курстарын оқып кәсіпкер сертификатын алып арға несие әлде немесе жаңағыдай грант ала алады мысалы егер де мысалы ол ары қарай мысалы жаңағыдай жер телімі керек мысалы да жаңағыдай белгілі бір мысалы ауылдық жерде тұрса мысалы жер керек және де тағы да бір разрешительный документтер көп қой мысалы проблемалар кәсіпке көп болады сонда болса мысалы келіп біле алады мысалы қалай шешімі қалай мынаны қалай себебі мысалы осындай бір қызық бір тенденция бар да мына кәсіпкерлер палатасында жұмыс жасап бастаған кезде мен әкімшілікпен былай келіп тығыз жұмыс жасадық мен айтамын да аудан әкіміне келдім сөйлесіп отырық осылай мен айтамын былай істейік Біздер адамдарды оқытып отырып, бірақ сіздер оларға жер бересің. Енді кәсіпте екі үлкен проблема бар. Әр кәсіпкерде екі үлкен проблема, ауылдық деңгей болсын, қалалық деңгей болсын, екі бір. Ол біріншіден әрине қаражат, енді кәсіп айналдыру керек, жаңағыдай енді қаражат керек, ол енді кәсіпте су сияқты, адамға су керек сияқты ғой енді жаңағыдай. Екіншіден ол жер мәселесі. Ең үлкен екі ақ проблема. Негізі ең үлкен проблема клиент табу емес. Жоқ, ол енді әрине ол клиент табу енді міндетті түрде, бірақ жаңағыдай клиент табу үшін енді ол бастапқы енді бір нәрседен бастау керек қой деген сияқты әрине ол кәсіп түрін бастау амал жасау үшін ол бірінші клиент болу керек содан кейін бірақ сұраныс болу керек әрине ол енді ағылшынша айтқан маст хэв дейді ғой енді ол как само собой разумеющийся бірақ жаңағыдай әр жаңағыдай кәсіпті жаңағыдай ары қарай мысалы клиенттер жүргізіп кету үшін енді ең үлкен мәселе сол болып тұр да жер мәселесіне келгенде заң бойынша мысалы жерді 2 жылдан бастап 49 жылға дейін жалға алуға болады. Біздің мысалы жаңа істерін бастап жатырған кәсіпкерлерге үлкен жер керек емес. Гектар, мыңдаған гектар керек емес. Мен айтам былай істейік. Сіз 5 сотық болсын, 10 сотық болсын халыққа бересіздер мысалы. 2 жылға жалға бересіздер. Егер де ол кәсібін 2 жылдың ішінде дөңгелетсе, жаңағыдай сіз деген енді жаңа кәсіпкер ол салығын төлейді ертең жаңағыдай. Ол мемлекетке үлкен көмек тиеді мысалы. Егер де ол жерін дұрыс пайдаланбаса 2 жылдан кейін тартып аласыз деген сияқты. Сол себептен бізде мына жұмыссыз бір ер азамат болды, ол 90 жылғы жігіт. Ауылда өз үйін салып, бордақылау алаңын салатын болатын.
бортақа алаң салды, су өткізді, жаңағыдай бәрін ашты, жақсы жүргізді. Сон көрсеттік әкімшілік келіп, мені кәсіпкер жұмысы жасап жатыр деген сияқты. Сол себептен жаңағыдай бастау жобасымен адамдар келіп, сертификатпен келіп болды, мен осындай кәсіп жүргіземін, осындай деп көп адамдар болды да, мысалы, біреу 2 гектарға бордақа алаң салды, біреу мысалы цехтар ашты, мысалы, әртүрлі де жаңағыдай сала бойынша. Сол себептен енді ол әр кәсіптің өзінің бір ерекшеліктері болады, мысалы. Ол мысалы балық деген ол енді балықта түрлер көп, мысалы, форель ма, егер мысалы біздің Батыс Қазақстан алып болса, қызыл балық болуы мүмкін, мысалы, иә. Солтүстік болса өзінің бір спецификасы бар, өзінің бір кезеңдері болады, сезонность болады, мысалы. Сол сияқты әр жерде өзінің бір мемлекеттік бағдарламалары да ол андай әртүрлі. Мысалы, егер де ауру түрлері болады ғой адамда, мысалы, сол сияқты әр дәрі болып бөлінеді, мысалы, иә, мысалы, мынандай дәрі ішсе, мынандай ауырса, мынандай дәрі ішесің. Мынандай ауру болса, мынандай дәрі деген. Сол сияқты мемлекеттік бағдарламалар да сондай да, мысалы. Егер де кәсіп түрі мынандай сала болса, мынандай талаптар. Егер де былай болса, былай. Ең бастысы, жыламаған бала емшек бермейді деп барып сұрау керек. Іздену керек, сайт арқылы керек. Егер де ең бастысы қазір енді адамдарға өте жеңіл ғой кәсіп бастау, мына электрон цифровой подпис болса, e-gov.kz-ге кіріп сұрақ қоюға болады. Министрге сұрақ қоюға болады тікелей. Қысқаша айтқан кезде, құрметті көрермендер, біздің сұхбатымыз осымен аяқталды. Негізі жалпы нарықта жаңағы бұл кісінің де ауызынан шығып отырған сөз біздің Ахмет Бегайдың айтып жүрген, бұрыннан айтып жүрген сөзі, ең бірінші адам кәсіп бастаған кезде ең бірінші адамға біліктілік керек. Біліктілік болмаса, өзің білмейтін дүниеге кірсең, бейтаныс, танымайтын дүниеге кірсең, сенде эксперт болмаса, сенде тәжірибе болмаса, сенде сол тарапта практика болмаса, сен міндетті түрде банкротқа ұшырайсың. Кәсіп таңдаудың негізі өзінің белгілі бір тараптары бар. Ең бірінші сала таңдаған кезде де сенде ең бірінші біліктілік болу керек. Сосын сен таңдаған сала DVD диск болмау керек, өйткені 3-4 жыл бұрын ғана біз диск алып күнде үйде DVD көрсек, қазір оның заманы да бітті. DVD шығаратын зауыттар менің ойымша 80%-ға жабылды. Ал бұрын өздеріңіз білесіздер, пленка, Kodak деген пленка болды. Яғни бізде әрбір фотоаппаратта бір белгілі бір пленка арқылы сурет шығаратынбыз. Қазір цифровой заман келгеннен кейін, цифровой фотоаппарат пайда болғаннан кейін ол компанияда енді әлемнің 80%-ын қамтамасыз етіп отырған компания айналдырған бір жарым жылдың ішінде цифровой техниканың нарыққа кірген байқамай қалды. Яғни кәсібіңіздің болашағы масштабтау және аз қаржымен бастауға болатын осындай талаптарға сәйкес келсе, онда сізден кәсіпкер шығады. Және де екі жағдайда сізге көмек бар. Үкімет жағынан жаңағы біздің бауырымыз айтқан кезіндей, сізге ең бірінші кәсіп жағынан қайтарымсыз ақша аласыз, болмаса үйіңізді залогқа қойып үлкен қаржыда көмек ала аласыз. Мал шаруашылығы ол жағынан, еш шаруашылығы болса ол жағынан, ал жаңа өзіңіздің ауданыңызға инновациялық проект алып келсеңіз, көптеген адамдар бар, менің идеям бар, бірақ ақшам жоқ дейді. Мен танысым жоқ деп отады. А ол жағдайда міне сізге дайын кәсіпорындар. Біз осы видеоның астына міндетті түрде осы сілтемелерді қоятын боламыз. E-gov порталының және де қандай бағдарламалар бар, және номер телефондарын, және колл-центрлардың номер телефондарын. Үкіметке біз сізді қоюға бола ма, керек емес пе? Біз енді колл-центрдің номерін қоятын боламыз. Толық осы видеоның астына болатын болады. Жалпы қай жағынан кәсіп бастаймыз дегенде, сіз үкімет жағынан да, жеке кәсіпкерлік мектебі жағынан да сізге екі жақтан да қолдау бар. Тек қана сізден талап етілетін дүние біреу ниет, одан кейін біліктілік. Енді жалпы негізі табандылыққа айтқандай, табандылық пен сенім болса, онда сізде кәсіпкер шығады. Егер табандылығы төмен, сенімділігі аз болса, жалпы өзін лайықпын деген адам ғана бекітке жетеді. Егер өзіңізді ол бастан бастап жүріп, лайық емеспін, осы бұрын көргенде банкрот боламын десеңіз, сіздің кәсібіңізден бұрын ең бірінші өзіңіз банкрот боласыз. Жағда бауырым айтып отыр, психологиямен де жұмыс істейміз деп. Ең бірінші адам тек кәсіби неге ғана емес, психологиямен де, миымен де жұмыс істеу керек. Сіздермен болған Қуанышбек Ерниязов және де Ұлан Құрманғалиев Сала таңдау каналы. Және де бүгінгі сұхбат сіздерге пайдалы болса, лайк басып достарыңызға, туыстарыңызға таратуды ұмытпаңыздар. Одан кейін сіздерге түсінбеген тағы да қосымша сұрақтарыңыз болса, мал шаруашылығы жағынан, үкімет тарапынан жаңағыдай көмектесу, грант, қайтарымсыз ақша жағынан комментарияға міндетті түрде жазып кетіңіздер. Біз жалғасын міндетті түрде түсіреміз. Бүгінгі сұхбат өте ұзақ болды, өйткені әңгімеміз әлі таусылған да жоқ. Алдағы уақытта сіздерге фактпен тағы да басқа мысалдармен дәлелдейтін боламыз. Сау саламатты болыңыздар.